Ассалаумағалейкум, қазақ елі, отандастар, жерлестер, туыстар, бауырлар. Мен Маржан, қыздарыңыз әдеттегідей Америкадан алдарыңызға шығып. Бүгін әдеттегідей шыға салып сіздерден лайк те сұрамаймын, тарқаттап те сұрамаймын. Бүгінгі эфирім мынау Азербайжан халқының кеше күні біздің жерімізге барып апат болған ұшағында кеткен әруақтардың отбасыда қайғырып көңіл айтатындығымды білдіргім келеді. Қазақ халқы жапырлап көмектесіп жатыр. Бұл жерде сол пилоттардың, ұшқыштардың сондай керемет іскерлігінің арқасында қазіргі аман қалған кісілердің недеміз бұл Ресейдің жасап отқан қастандығы, оны айтпай-ақ басынан-ақ белгілі болды. Ал бірақ оны Ресей қайткен күнде де жаңағы құстан болды, анадан болды, мынадан болды, тұманнан болды дегісі келген. Бірақ азамат, қазақ ұлы азаматтың арқасында міне бүкіл әлем шындыққа көз жеткізді. Соның арқасында қазірде міне Ресей мойындады. Үндемеген арқасында Ресей осы күнге дейін осындай қастандықтарын жасап келді. Әдейі жасаған жоқпыз деп жатыр. Біз жаңағы өзіміздің жерімізді, ПВО-ны пайдаланғанымыз, қорғанғанымыз, бүткеніміз, сөйткеніміз деп жатыр. Оған дейінгі де естеріңізде болса, қай жақтың ұшағын тағы да жарып еді. Осыдан бір шама жылдар бұрын Польшаның бүкіл үкімет адамдары ұшып келатқан ұшақты жарып жіберген. Ол жерде жабулы қазан жабулы күйінде қалды. Польша оны ұмытқан жоқ, кешірген жоқ, бірақ міне сол бәрібір де оған тікелей дәлелдерін келтірген жоқ. Ливия ма, Ливан ба есімде жоқ. Ол жақтың да осындай ұшағын атып түсіріп, жабулы қазан жабулы күйінде қалған. Мынаны да сөйткілері келді. Каспийге апарып мүмкін жаңағы суға батып кетсе, ол да жорамал рас болуы да мүмкін. Ал бірақ мына бұл жерде сол ұшқыштың іскерлігінің арқасында ұшқыштар сол өздерінің үкіметінің сондай пиғылын біліп, қазақ жеріне әкеліп тоқтатуға тырысқаны, соның арқасында біздің азамат ұлымыздың арқасында бүкіл әлем, бүкіл ел сол жайында білді. Енді бұлар не істеді? Үкімет Жәрбақбаевтың қазақ үкіметі апарып жаңағы сол азаматты темірторға тоғытып жатыр. Бәрібір де 10 жерден тоғытсын, не қылсын, бәрібір оны әлем естіді, білді. Енді халқы үндемеу қалуға болмайды, көрдіңіздер ме? Сол Азербайжан халқына тағы да қайғырып көңіл айтамын. Өзіміздің қазақ халқымызға да көңіл айтамын. 5 бауырымыз кетіп кету ішінде. Енді осы үндеместіктің кесірінен, тек қазақтың емес, бүкіл осы қазіргі СНГ-ның халқының бәрінің үндеместігінің кесірінен қанша осындайлар жабулы қазан кетіп жатыр. Өздерінің жаңағы су асты қайықтарында жарылды, кетті судың астына, мыңқ еткен жоқ. Бір халқы шығып, ұлдарын жоқтап, айғайлап шыққан жоқ. Неден? Өйткені бәрінің аузын солай жауып отыр. Бірігетін кез келді деп жатсыздар болса, оны Әблязовтың айтқан ұяшықтарын тоқтатпаңыздар, біріге беріңіздер, бірліктеріңіз арта берсін, ортамызды толтыра беріңіздер. Сөйтіп келе жатқан X күніне сақадай сай тұрып, ұры бөлінді, ұры жүйені түп тамырымен жұлып алып тастап, бейбіт те берекелі Қазақстанымызға бет бұрайық. Алға қазақ елі.